Ішкі істер министрлігі қылмыскерлерді бас бостандығынан айыру жазасын қолданбау тәжірибесін кеңейтуге кірісті. Яғни қылмыстық жауапкершіліктің жаңа бір түрі айыпталушыға жазасын өтеуге сынақ уақытын береді. Соттың шешімімен айыпты деп танылған азамат қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлерінің қатаң бақылауында болады. Бұл туралы ішкі істер министрлігінің орынбасары Рашид Жақыпов пробация туралы заңнамасын мәжіліс депутаттарына таныстыру барысында айтты. Армысыздар, сіздермен бірге мен Аниса Жеткерген. Эфирде хабары 24 арнасындағы заң жобасы бағдарламасы. Елімізде пробация институты 2012 жылдың ақпан айында құрылған. Ол кезде қылмыстық іс бойынша сотталғандар пробация қадағалауында болды. 2015 жылдың 1 қаңтарынан елімізде пробацияның екі түрі енгізілді. Олар шартты үкім және постпенитенциарлық. Осылайша қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері бас бостандығынан айыру жазасына қатысы жоқ сот үкімінің орындалуын қадағалап қана қоймай, шартты түрде мерзімінен бұрын босатылғандарды қатаң бақылауға алды. Оны қоғамда ары қарай қалай өмір сүру керек. Соны ресоциализация деп айтамыз ғой. Қайтадан осы біздің әлеуметтік өмірге, қоғамдық өмірге сол адамдарды тарту. Біріншіден бұл мәселе біздің конституциямызда көрсетілген, бірінші бапта көрсетілген біздің әлеуметтік мемлекет екенімізді жария ететін мәселе. Ең бастысы, екінші мәселе біздің ұлттық жоспарымызда көрсетілген 33-ші қадамда көрсетілген, яғни пробация туралы заң қабылдау туралы. Ішкі істер министрлігі жоғарыда айтылған пробацияның екі түріне сотқа дейінгі және пенитенциарлы түрлерінде қосуды ұсынып отыр. Сотқа дейінгі пробациялау күдіктінің мінез құлқын түзетуге, қайтадан қылмыс жасамау үшін алдын ала әлеуметтік құқықтық көмек көрсетуге негізделеді. Ал пенитенциарлық пробация енді ғана бостандыққа шығатын сотталушыны қоғамға бейімдеуді көздейді. Бас бостандығынан айырылып, ол барлық жаңағы жазасын өтеп шығады ғой. Шыққан кезде оның білімі жоқ, тиісті деңгейде емес, оның жұмыс қабілеті төмендеп кеткен, оның жұмысы жоқ, оның жаңағы тұратын баспанасы жоқ, ол бас бостандығынан міне жазасын өтеді, қоғамға кірді. Сонда оған тек қана пробация мекемелері ғана емес, сондай-ақ жергілікті мемлекеттік органдар өзінің көмегін көрсету керек. Сотқа дейінгі пробациялауда қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері жазаға тартылған адам туралы психологиялық әлеуметтік баяндама әзірлеп, жан-жақты ақпарат жинақтайды. Адамның өзінің жеке басы бойынша құжаттар анықталған. Осы мәселені ақпараттар құралдары сұраған кезде пробациялық қызмет барлығын осы бап бойынша беруге міндетті. Бірақ та осы заңда пробация өтіп жүрген азаматтың бұған келісімін бере ме, бермей ме, бұл көрсетілмеген. Әр адамның құпиясы болады, әр адамның өзінің жеке басы бойынша ақпарат болады. Осыны қалай қорғауға болады? Әрине, пробациялық бақылау жасаған кезде жеке адамның бір құпиялары, тайны частной жизни, анамынандай белгілі болса, оған, конечно, бізде заң бойынша запрет бар қойылған. Депутаттар талқыға салған тағы бір мәселе – пробациялық жүйені бақылау жасайтын ішкі істер қызметкерлерінің жауапкершілігі. Мысалы, пробациялық қызметтің жаңа сол салада істеп атқан, бұл енді ішкі істер офицерлері ғой, содырда жауапкершілік болу керек. Себебі, мысалы, ол пробацияға баратын азамат, ол білу керек. Менде мынандай праваларым бар. Сол себептен осы праваларымды беру үшін жаңағы пробация контролінің офицерлерінде олардың жауапкершілігі болу керек. Осы жауапкершілігін күшейту туралы заңда бұл мәселелер нақты көрсетілмеген. Аталмыш заңның ерекшелігі қылмыстық жазаға тартылған адамға түзу жолға түсуіне қайтадан мүмкіндік беру. Адамгершілік қасиетті ұстана отыра жазаға кесілген әлеуметтік жағынан қорғалмаған жандарға, яғни кәмелеттік жасқа толмағандар, әйелдер, мүмкіндігі шектеулі жандарға және қарт кісілерге жеңілдетілген жаза түрін қолдану қарастырылған. Бұл заң сондай-ақ аяқ асты, абайсызда қылмысқа барған және өзін өзі қорғау мақсатта қылмыс жасаған айыпталушыларға қатысты үкімді жеңіл түрде шығаруға мүмкіндік береді. Айта кету керек, депутаттар осы заңға қатысты жаңашылдықтарды жұмыс тобында жан-жақты талқылауға білек сыбана кірісті. Бүгінге осы. Еске сала кетейін, сіздер заң жобасы бағдарламасын көрдіңіздер. Эфирде қайта жолыққанша күн жақсы.